Москвадагы Кракус-Сити халдагы кыргынны амалге ошырген террорчылардан бары Фаридун Шамсиддин 7 март күні воқия жойге дам олучы сыфатыда борген. Ушанда у Кракуста расымге түшкен екен. Фотосуратчы жинояччыны хыбыске олинганыдан кейін танып қолген. Террорчылар болежак операция өткізіледіген жойге 2,5 хафта олдын келіп вазиятын оргенген. Бірок Шамсиддин нима үчүн суратке түшкені сыр болып қалмақта. Аммо Москва бүгін каналыда жазылышча, Фаридун Шамсиддин расымге түшіні хохламаса да фотосуратчы уның қиофасыны шунчаки суратке олышыны хохлаген ва суратке түшірген. Аммо фотосуратчы хам нима үчүн айнан бу боланы танлап суратке олгени хам сыр болып калмакта. Хабарыңыз бар, күні кеча біз маалыматларымызды айтып өткен едик. Террористлердің сөзлеріге қарағанда, олар Кракусны бір неше күн олдын көзден кечіріп, орғанып чықшкен ва хоналарға бемалол кіріп бостырып орған. Ва бұл суреттен хам бұны ұспотын көршіміз мүмкін.